Алихан Бөкейхан университетінде дөңгелек үстел семинар өтті. Ол Шығыс Қазақстанның аномастикалық кеңістігі, ұлттың мәдени-генетикалық кодының негізі ғылыми жобасына қатысушылардың атқарған жұмыстары туралы өзіндік есеп болып саналады. Сондай-ақ жоба аясында жарыққа шыққан сөздіктің тұсау кесері өтті. Шығыс Қазақстанның аномастикалық кеңістігі, ізденістер мен перспективалар. Осы тақырыпта Әлихан Бөкейхан университетінде дөңгелек үстел семинар өтті. Шара Шығыс Қазақстанның аномастикалық кеңістігі, ұлттық мәдени генетикалық кодының негізі ғылыми жобасына қатысушылардың атқарған жұмысының есебі болып саналады. Ол 2021 жылы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің гранты қаржыландыруына ие болды. Жоба жетекшісі филология ғылымдарының докторы профессор Шынар Сейітова атқарылған жұмыс Шығыс Қазақстан облысының топономикасын зерттеуге арналғанын айтты. Экспедиция барысы, жинаған материалдарымызды біз қалай жинадық, қандай дәрежеде жинадық, не істедік, тағы да қандай жұмыстар атқарылу керек, осы жұмыстардың барысындағы туындаған қиындықтар туралы жай ғана бір мәмілелесіп, ақылдасып, көпшілікке өзіміздің жасаған жұмыстарымызды ортаға салайық, ол кісілер өздерінің сын пікірлерін айтсын деген ниетпен осындай дөңгелек үстел өткізіп отырмыз. Жоба қатысушыларының алдында көптеген міндеттер тұр. Бұл ең алдымен Шығыс Қазақстан облысы топономикасының ерекшеліктерін мұқият зерттеу. Нәтижесінде 300 дана таралыммен Қатонқарағай ауданының жер-су атауларының сөздігі жарыққа шықты. Ол дөңгелек үстел барысында таныстырылды. Сөздік облыс кітапханаларына, сондай-ақ мектептер мен оқу орындарына берілді. Қатысушылар атап өткендей, онымен жұмыс жасауға бір жылдан астам уақыт жұмсалған. Қатонқарағай сөздігінің жұмысы бізде қаңтар айынан басталды өткен жылдың. Қаңтар айынан бастап біз сол Қатонқара өңірінде туып дүниеге келген белгілі ақын жазушылардың, ғалымдардың еңбектерін қарастырдық, көркем шығармаларды қарадық, содан тілдік материалдар жинадық. Одан қалса соған қатысты газеттер, газет материалдармен жұмыс істедік, барлық тілдік материалдар жинап алған соң оны өңдеп, содан біз мысалдарды теріп жазып алдық. Семинарға қатысушылар Тарбағатай, Ыржар, Аягөз, Қатонқарағай ауданының топономикалық сөздіктерін құрастыру тәжірибелерімен және экспедициялық зерттеулерді жүзеге асыру ерекшеліктерімен бөлісті. Семинар жұмысына жоғарғы оқу орындарының оқытушылары, тарихшылар, филологтар, философтар мен лингвистер қатысты. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.